Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге балапандардың ең сүйікті тәттілерінің бірі Орео печеньесін үй жағдайында дайындаймыз. Видеоны жоғалтып алмас үшін каналға тіркеліп, қоңырауды басып қойыңыз. Ең алдымен ұнымызға қамыр қопсытқышымызды, және де кішкене шым-шым тұзымызды, және де ванилин, және де какаомызды салып араластырып, бір шетке алып қоямыз. Жұмсақ сары майымызға шекер пудрамызды қосып, жақсылап миксерлейміз. Жұмыртқамызды салып, тағы да миксерлейміз. Құрғақ ингредиенттерімізді салып, аз ғана краситель салып, араластырамыз, жақсылап қолға жабыспайтын қамыр илейміз. Қамырымызды жаюға оңай болу үшін екіге бөліп алып, бөлек-бөлек жайып шығамыз. Бұлай жазу міндетті емес, өз қалауларыңыз жазсаңыздар да жазбасаңыздар да болады. Қызып тұрған 180 градус пеште 10-15 минут пісіріп аламыз. Ал енді кремін дайындаймыз. Кремі өте қарапайым. Жұмсақ сары майымызға шекер пудрамызды салып, және де ванилин қосыңыздар міндетті түрде. Сол кезде кремдеріңіз өте дәмді болып шығады. Жақсылап осы массамызды миксермен араластырамыз. Міне біздің печеньелеріміз дайын. Ең бастысы қол жетімді, үйде бар заттардан жасалынады. Міндетті түрде балапандарыңызға жасап беріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Сіздермен болған Мира. Видео ұнаса каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қойыңыз. Ас болсын.